Исенсізбе көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі біздің тақырымыз ажырасу деп аталады. Ойларыңыз, сұрақтарыңыз болса хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4757, ал қала коды 877-82. Мен өздеріңізді бүгінгі студияның қонақтарымен таныстыра өтейін. Ардагер ұстаз Нұртай Мүсірәліұлы және де ұстаз Меруерт Ерболатқызы студиямызға қош келді. Енді жалпы бүгінгі тақырыбымыз ажырасу деп аталып отыр. Қазіргі кезде ажырасу көбейіп кетті, иә? Солай ғой. Жалпы Қазақстан ажырасудан әлемде 10-шы орында тұр екен. Бұл әрине өкінішті. Жалпы Нұртайға айтыңызшы, жалпы ажырасудың басты себебі неде? Енді ажырасу туралы айтқанда қазір енді бұл айту оңай да, бір шетінен қиын. Мен енді үлкен адам болғаннан кейін бұрынғы көзқараспен біз кейде айтамыз, ой, жесірін жылатпаған, бүйтпеген, әгі жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған деп оны айтамыздағын, оның ар жағына үңілмейміз. Қазір заман өзгеріп кетті. Ол жаңағы бұрынғы көшпенділердің заманымен біз айтқанымен ол келмейді, келмеске кеткен нәрсе. Сондықтан да қазіргі енді заман өзгерген кезде ажырасудың қазіргі шынында да біз енді бүгінгі неге кірмес бір интернетті қарасам жаңағыдай ажырасу жөнінен біз ең алдыңғы қатарда тұр екенбіз. Бұл неден? Бұл не? Біз осындай халге жеттік. Біз нағып осылай болды. Бұрын айтатын отбасы ошаққасы деп. Өйткені ол отбасыдағы нәрсе ол шықайда аса шықпайтын, сол отбасыда қаралатын, сол жерде бір-біріне көнетін. Қазір ажырасу деген бұл ең бір республикалық телевидение болсын, басқа болсын, айтылатын, осы анау бүйтіп атыр, мынау сүйтіп атыр, жаңағыдай күнде бір шетінен бұны айтуда керек шығар, бірақ бұны насихаттаудың керек жоқ қой. Мысалға насихаттау. Енді ұра берсе Құдай дөлет дейді. Күнделікті телевидениеден жаңағы мынау ажырасты, мынау бүйтті, андай не үшін рейтинг үшін айтыла бергеннен кейін жаңағыдай қалаулында айтыла бергеннен кейін, кейінгіде айтыла бергеннен кейін бұл менше оны дұрыс емес. Қазірсің кейін бірінші ажырасу туралы мына КТК болсын, не болсын, анау бүйтіп қойды, мынау бүйтіп қойды. Ашық түрде айтады. Анау кім баян бүйтіпті, анау сүйтіпті, мынау бүйтіпті деп ылғи жаңағы айтылатын нәрсе. Бұл негізінде бұл енді отбасылық болғаннан кейін ол ерлі зайыптының өзінің өмірі ғой. Оның өмірінесің кейін бізде қазір сырттан араласатын нәрселер көп. Мысалы, сіздің айтып тұрғаныңыз сонда, мысалы, телеарналардан көрсетіледі, содан адам мынандай ой қалыптасады ғой. Мыналар осыны істеп жатыр, мен неге істемеске? Анау ажырасыпты, мен неге істемеске? Иә, күнделікті айтыла бергеннен кейін жаңағыдай ол құлағына сіңісті болады жастардың. Ол жаңағыдай міне мысалға енді үйленейін деп жүрген адамдардың, мысалға айтайық, жастардың, мысалға енді бойжеткендердің 17-18 келген күнделікті жаңағыдай мына естіп көріп еститін нәрсесі осы болғаннан кейін ол біздің Қазақстан жаңағы арналар емес, ол жаңағыны Ресейдің арналарында да сол жаңағы ажырасу туралы неше түрлі және сондай кездерде беріп атады. Содан кейін ол ана миға сіңе береді, сіңе береді, сонан кейін ол ешқандай оның ешқандай ағаттығы жоқ екен, ода тұрған ештеме жоқ. Ол ажырасудан жеңіл қабылдайды. Иә, жеңіл қабылдап жаңағыдай жеңіл. Мен бірінші мәселесі осы деп ойлаймын. Одан кейін бұрын енді ерлі зайыптының өмірінде ол жақсы әйел теңі жоқ сырлас, түбі жоқ сырлас, теңі жоқ жолдас дейтін бұрын қазақтарда. Өйткені ол әйел ол отбасының ұйытқысы. Және де айтылады, әйел үйдің, еркек үйдің егесі, әйел үйдің шегесі дейді. Ол үйдегі ұйытқылық, бала тәрбиесі, оның бәрін жаңағы топтастырып, оның бәрін жаңағыдай отыратын жаңағыдай әйел адам. Әйел адамның өте көп нәрсе байланысты. Рахмет Нұртайға. Жалпы Меруерт, айтыңызшы, сіздің пікіріңізше қалай? Бұған жалпы ажырасуға кім кінәлі деп ойлайсыз? Негізі менің ойымша отбасы болған, отбасын құрғаннан кейін оларда қағида болу керек бірінші.
үйлену оңай, үй болу қиын, деп қазақта жақсы мақал бар. Сондықтан да отбасылық өмірге, мен ойлаймын, біріншіден әке-шешесінің тәрбиесі әсер етуі де мүмкін. А екінші ол, яғни болмыс. Сенің мінезің, сенің жүріс-тұрысың, сенің, яғни қыз жат жұрттық дейді. Қыз бала қайын жұртына сіңуі өте қиын ғой, енді ол енелерге, қайын жұртқа ол қалыпты жағдай болса, ол қыз балаға өте ауыр. Өйткені үйінде еркелетіп, мәпелетіп өстіргеннен кейін, біреудің үйіне барып, сол үйге сіңу өте қиын қыз балаға. Бірақ мен ажырасуға бірінші фактор, мен былай айтар едім. Яғни, негізі көбінесе әлеуметтік факторды бірінші орынға қояды. Өйткені тең-теңімен, тезек қабымен дейді. Яғни бұл жерде өзінің мәдениеті, яғни қыз баланың таңдаған жарына бір басында жақсы көріп қосылады, аяғында екеуінің мінез құлқы келмей қалады. Яғни бұл жерде таныстық. Бір-біріне деген сезімі ықыласы көре салы ғашықтық болды да, екіншісінде ол қыздың болашақтағы мінез құлқы білген жоқ, өзгереді. Барлық жерде ол сондай. Сондықтан да отбасылық жағдайына қарамастан, яғни ажырасуға жол бермеу үшін бірінші адам бір-бірін танып білу керек. Сонда қазіргі жастарымыз бір-бірін дұрыс танымай жатып, жаңағыдай бір-бірін дұрыс білмей жатып, отбасын құрады деп айтып тұрсыз ғой, иә, Меруерт. Жалпы жаңа айтып кеттіңіз ғой, ата-ене деп, иә, мысалы. Мысалы, қазіргі ата-аналардың өзі қызын жаңағыдай келін болады, болашақ келін, ана деп тәрбиелемейтін шығар мүмкін. Жоқ әлде ер азаматтарды, мысалы, ұлдарын болашақ әке ретінде тәрбиелемейді деп осыған қалай қарайсыздар? Қазір сондай да пікірлер бар. Енді ол жақта мен жаңағы әке-шеше деп айтқан себебім, мен ойлаймын, бала кішкентай кезінен бастап әкесі де анасы да үйрету керек. Айтады ғой, анасы ақылынан, әкесі тәжірибесінен дейді. Яғни әке-шешенің қарым-қатынасы арқылы бала өзінің керек дүниесін алады. Сыйластық, арасындағы махаббат. Яғни мен ойлаймын, ер адамнан әйел адамға кішкене жылылық көбірек болу керек шығар. Яғни айтады ғой, внимание дейді ғой. Еркек адамнан көп жылылық алып, соны махаббатпен ұштастыра алса, бала ол нәзік, сондай махаббатты, яғни ортадағы адамға тез сіңе алады. Өйткені ашық түрде ол, мен ойлаймын, бірінші анасы мен әкесі соған жол көрсетеді отбасылық өмірге. Өйткені бала ұясында не көреді, ұшқанда сол нәреді. Нұртай аға, енді айтып өтіңізші, жаңағыдай бір-бірін танымайды деп жатырмыз, иә? Мысалы, атана дұрыс тәрбие бермегеннен деп жатыр. Жалпы, бұл ойлармен келісесіз бе сіз? Бұл жерде мына мәселен қозғап айту керек. Біз бұрынғы қазақи дәстүрден ана тәрбиесі, жеңге тәрбиесі дегендерді жоғалтып алдық. Дұрыс айтасыз. Оны жаңағыдай. Қазір баланы әкесі де шешесі де жұмысқа кетеді. Ол үй жаңағы бала бақшада болсын, үйге келгеннен кейін балаға уақыт бөлмейді. Жылайтын болса, ана тұрған сотыңды бере салды, жыламасын. Бір жерге апарса да жаңағыдай несімен баламен, жаңағыдай қыз баламен сен ертең ана ретінде оны қарап, оны тәрбие беру керек. Оны тәрбие беретін үйдегі кім? Үйдегі жаңағы әжесі болу керек. Енді не болмаса жаңағы анасы болу керек, жаңағыдай сондай тәрбиені беріп отыру керек. Одан кейін жаңағы мына үйленгенде көп тілектер айтылған кезде тастай батып сулайсың деп айтып атады жаңағы. Оның ар жағына түпкі негізіне бармайды. Мысалға әлгі енесі шығып, мен ол келін болып түсті, мен қызымдай көрем деп айтып атады. Жоқ, ол қыз бөлек, ол жаңа келін бөлек. Сонда бұл қате ұғым ғой. Оның жаңағыдай, оны келінді, келінше, ол сол үйге кірген, жаңадан кірген адам. Ол бірінші жаңағана сол үйдің, сол туған-туысқандардың жаңағыдай, сол әулеттің үйіне келгеннен кейін ол бірінші психологиялық түрден танысу керек. Оны адаптация дейді ғой, не болу керек, иә, үйрену керек. Оны жанында жүретін, мысалға енесі. Ал енесі бірінші күннен жаңағыдай қырын қарап, жаңағыдай
сенге ананы бүйтінан сүйттіп, оның көбісін, мысалға, білмейді. Сонген, оның күйеуі бар, күйеуіне жалтақтайды, мысалға, айтайық. Жаңа, енді, былайша айтқанда коллективке келіп отыр ғой. Негізінде, келінді, мысалға, кейде мына түсіргеннен кейін бөліп жібереді. Мен оған да келіспеймін. Бөлгеннен кейін ол жатпып кетеді. Негізінде келін 2-3 жыл ол ата-енесімен тұру керек. Солардың туған туысқандарын біліп, сол үйдің жаңағыдай қуаныштары қай кезде болады, қандай кезде жаңағыдай несі болады, сонымен бәрімен танысып ол әгі не жасау керек. Енді соған не дейтін қазіргі енелерде әдесе мәдеп содан ба, одан кейін оны үйінде қыз баланы ата-енесі дұрыстап жаңағыдай мына өмірге дайындамаса, мен баяғыда енді тәтем, шешем тәте дейтін, әпкелерім айтып отыратын. Ешкімнің өскенде ешкімнің төріне барып отырмайсың, үйреніңдер мынаны деп жаңағыдай үйдегі нәрселерді мысалға ол біз енді кішірек болатынбыз жаңағы, ешкімнің төріне барып отырмайсың. Кейін білмесеңдер сөзім маған келеді деп жаңағы бәріне үйретіп отыратын дейсіз ғой. Үйретіп отыратын ол жаңағы ол кездегі айтайық жаңағыдай дастархан жөндеу болсын, басқа нәрсе болсын, соны үйретіп отыратын. Қазір енді оны атүсті қарайсың, жастар да қазіргі айтып отырған сөз дұрыс жаңағыдай міне. Көрдім, білдім, кейде мен даже естіп атам, ана не арқылы танысып, жел арқылы танысып, содан кейін махаббаттар сондай бір лаулап, одан кейін қосылып, одан кейін бір 4-5 айдан кейін жаңағыдай жоқ ажырасып, әкешілерін қаншама шығынға келтіріп, батырып, жаңағыдай жеңілтек. Ондай мәселелерді қазір өте көп, оны жасырмай айту керек ол. Енді айтыңыздар, жалпы ажырасудың себептері өте көп, иә? Мысалы, психологтар соның бірден бір себебі жаңағы 2 жас отау құрғаннан кейін атасының немесе енесінің жаңағы ортаға іріткі салуы деп жатады. Сол жаңағы себепші, мысалы, менің бір танысым бар. Жаңағы енем күн көрсетпеді, иә, мен өзім жолдасыммен жақсы қарым қатынастамын деген сияқты, бірақ болмай кетті, бәрібір де біз ажырастық деп айтып жатады. Бұған не дейсіздер? Негізінде мен ойлаймын, жаңағы мына үйленгеннен кейін онша араласпау керек. Ерлі-зайыптың өміріне ол ата да, атайымда көп араласпайды ғой. Бұл жерде араласатын екі жақтан екі әйел адамдар ғой, оның несін жасырамыз жаңағыдай шын. Кейде сол екі жақтың сол ана екі құдағи дұрыс болмай балаларды екі жаққа тартып атады жаңағыдай. Сен жаңағы үй анау жаңағыдай келін үй өз үйіне төркініне қашып келсе, әгі ішіме сыйған бала сыртыма сияды жаңағыдай. Ананың тәрбиесі. Иә, ниеті одан сайын жаңағы үдете түседі. Жоқ, ей, сенің үйің ана, сен ана үйге келін болып түстің, сен сол әулеттің, сенің анау сенің үйің, ол үйден сен өз үйіңнен қашасың ба? Сенің үйің анау деп жаңағыдай. Дұрыс айтасың, Мартаяға. Меруерт, сіздің пікіріңіз. Мен былай айтар едім. Негізі ата ене ортаға түседі дегенде мен былай айтар едім. Біз балаға таңдау береміз барлық жерден, тек бір жерден ғана таңдау бермейміз, ол жар таңдаудан. Себебі бала жаңа білімді таңдайды, спорттық түрін таңдады, оқуды, киімді бәрін таңдайды. Бірақ біз жар таңдауға келген кезде біз әке шешемізге қарсы тұрамыз. А негізінде мен өзім ойым ойлайым, әке шешесімен ақылдасып жар таңдаған дұрыс. Себебі жаңа айттым. Бұрынғы кезде жаңағы енді бір жағынан мен ойлаймын, неліктен? Өйткені жаңа айттым, ананың ақылынан, әкенің тәжірибесінен дарыған сүт ол баласына бару керек. Өйткені әкесі де, анасы да тәжірибелері мол. Өйткені біз жастық шақпен балалық, айтады ғой, балалық бір көңілмен біз бұзақылық жасап қоямыз, яғни ажырасудың себебіне алып келеміз. Ал тәжірибе көрген, сол үлгі өнеге алатын біздің, айтады ғой, мысал ретінде әке шешемізден де алуға болады. Себебі жар таңдаудан да мен ойлаймын, әке шешемен ақылдасқан дұрыс. Өйткені ол саған жаманын да тілемейді, жақсысын да тілемейді. Тең-теңмен, тезек қабымен дегенде былайынан айтылған ғой. Яғни сенің ортаңмен, сенің араласып жүрген әкешенің ортасы тең болған дұрыс. Ол жерде әлеуметтік жағдай
теңестірілмейді. Тек сенің жартаңдауда, сенің әкең де, шешең де сол жерге саған сол жағынан плюс болып тұрады. Көмектесу керек дейсіз ғой. Рахмет, Меруерт. Дәл қазір біздің редакторларымыз осы хабарға байланысты сюжет дайындаған екен. Экранға назар аударайық. Ажырасам. Соңғы сөзім осы. Мен де ажырасам. Дәстүрлі қазақ қоғамында ажырасу өте сирек кездескен, тіпті мүлде болмаған, ал қазір өкінішке қарай шаңырағы шайқалған жұптардың саны азаймай тұр. Елімізде соңғы 10 жылда 1,5 миллион отау құрылса, әр үшінші шаңырақ ажырасуға өтініш берген екен. Кей кездері келетті, өтініштерін беріп кетеді, біз оларға бір айлық мерзім береміз, өтініштің қарау мерзімін. Арасында жоқ, апай, біз өзіміз қайтадан қосылатын болдық деп, өтініштерін қайтып алып кеткендер де болды. Бірақ қайтып алып кеткендер саны көп емес, бір 10 шақты болар, ал қалғандары келісімін, мен өз келісімдерімен некелерін бұзып атады. Біз олардан, жастардан сұраймыз, неліктен деп, оларға сұрақтар қоямыз, мүмкін жарасып кетесіндер. Мысалы, биылғы жылы осы жағынарыда ғана, биыл апрель май айында үйленген жастар болды. Ол арасында міне бір жылға толмай жатып, екеуі қайтадан мінезіміз жараспады, мінезі ешқашан өзгермейді екен деп келіп ажырасуға өздері өтініштерін білдірді. Қазір шыдамды ысырып шаңырағын шайқайтындар көбейді. Талдықорған қаласы бойынша биылғы жылы некеге тұрғандардың саны 880 болса, неке бұзуға 77 отбасы өтініш білдірген екен. Ажырасу кесірі дендегендер 25 пен 60 жас аралығындағылар. Себеп сан түрлі. Мінездерінің келіспеуі, тұрмыстық материалдық жағдай, үшінші адамның араласуы сынды мәселелер бүтін бір отбасының ойран болуына алып келуде. Бұдан отбасы құндылығының төмендегенін байқауға болады. Ал неке деген отбасы өмірдің қиын қыстау кезеңінде бір-біріне сүйеу болып, жұбайлық өмірдің барлық тауқыметін жеңу емес пе? Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін біз ажырасу мәселесін талқылап отырмыз. Айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді сюжетімізде айтып жатыр, иә, жаңағы бұрындары бұндай мәселе көп болмаған деп, иә, қазіргі таңда енді көбейіп кетті ғой. Жалпы аға айтыңызшы, бұрынғымен салыстырғанда қазір енді көбейіп жатыр деп айтып жатырмыз ғой. Бұрынғы кезде сонда ажырасу болмаған ба, әлде қалай? Енді ажырасу өте сирек болған ол кезде, біріншіден. Қазіргі мен ойлаймын, жастардың ажырасу, бұлар бір-біріне, былайша айтқанда, екеуі де бір-бірінен төмендегісі келмейді. Жаңағы әдесе мәдеп тұрады. Мен нағып кішірейуім керек. Мен үйткені әйелім. Мен нағып кішірейуім керек. Бір-біріне деген кешірімшілдік деген жоқ қазір. Кешірімшілдік деген жоқ. Ал оның жапа шегетін кім? Жапа шегетін бала. Екі жаққа жаңа бөлініп, екеуі бөлініп кеткеннен кейін. Жаңа ажырасып кетіп жатыр ғой, жаңа ажырасып кеткеннен кейін. Ең болса жаңағыдай үйде ұрыс керіс болған кезден кейін ол үш күн төрт күн жаңағы ол үйде бейберекет болады, бір жеті бейберекет болады ғой, болады ешқандай жаңағыдай. Ол ана балаларда одан кейін ұрыса бергеннен кейін жасық болып кетеді. Өзімізді ойлаймыз деп осы баланың психологиясын ұмытып кеткен сияқты. Олар жасық болып кетеді. Ол кішкене мектепке барғанда да басқа жерде де ол несі көңілі пәс болып төмен болып тұрады. Жаңағыдай бір өз толығымен ойнай алмайды. Үйге келгенде қарап отырады, әкесі мен шешесі жаңағыдай екі бөлек жатып, екі бөлек жаңағы ұрысып, жаңағыдай салдырлап атса, жаңағы сен бүйтпедің, сен бүйтпедің, ол жерде неше түрлі сөздер кетеді ғой. Боқтықта кетеді, кетті кетеді, бәрде кетеді, жаңағыдай анау бұрынғы әкесі шешесінде қозғайды, ананы да қозғайды, мынаны да қозғайды, оның балатында отыр ғой. Бала не дейді жаңағыдай, бала не ойлайды. Сондықтан бірінші бұлар үйленіп одан кейін перзент сүйгеннен кейін меніңше балалардың болашағын ойлау керек. Болашағын ойлағаннан кейін мысалға айтайық, не әйел адам болсын, еркек адам болсын, бір-біріне басып айтып, кішірейіп,
Ну, ұрыстыма бір. Жарты сағаттан кейін барып қайтадан жаңағыдай. Бір-біріне, жарайт болды деп жаңағыдай. Енді, бірақ үйдің үйткісі, менімше енді ол әйел адамда. Әйел адамнан ол үйдегі климат, үйдегі ахуал, енді жаңағы 90% және әйелдің ақыл ойы да бір еркекті жаңағыдай ұстауға, оны жаңағыдай мына ақылымен көндіруге нетпейтін жерге ол ақылды айласта мен әйел адамның жету керек оның жаңағыдай. Еркек енді тілдің адамы болып, ол кішкене жаңағыдай мен ер азаматтын деп нетуі де мүмкін, бірақ әйел адам бұл жерде кішкене ықыласы да пейілі де өзінің ана балаларына деген ол анадан ары, балаларға анадан артық жақын ешкім жоқ қой. Сондықтан бірінші орында жаңағы балаларын ойнап, балаларына әке керек қой. Енді дұрыс айтасыз, Нұртай аға. Енді жалпы бұрынғы кезді айтайықшы, жалпы кез келген мысалы ажырасам деген адам ажыраса салмайтын, иә, ол кезде жаңағы ауылдың ақсақалдары шешім қабылдап, иә, кәдімгідей. Ал қазіргі кезде не өтетін деді? Иә, тарихта жазылған ғой негізі. А бірақ менің ойымша ол кезде неліктен болмады? Мен былай айтар едім. Ол кезде біріншіден барлығы тең құқық, яғни патриархалдық көбінесе басымырақ болды. Бірақ әлеуметтік жағдайға, яғни құндылықтарға келетін болсақ, ол кезде ондай біз сияқты заман болған жоқ. Яғни ақша, бұл жерде теңдік. Теңдік. Иә. Бірақ енді байлардың өздерінде 3-4 әйелден болды ғой. Бірақ мен ойлаймын, ол кезде әмеңгерлік болды. Көбінесе әмеңгерлік болды. Сол әмеңгерліктің арқасында ажырасу болған жоқ. Болған жоқ. Иә, ол нақты бір себебі де бар. А қазір мен ойлаймын, ажырасқаннан кейін еркек адамдар ажырасқаннан тез әйел алуға асығады, ал қыз балалар кішкене 10-15 жылдан кейін уақыт керек, яғни әйел адамға. Себебі оны ана айтады ғой, өгіздерімен бұзауларымен ешкім алмайды. Өйткені қазір намыстанады әрбір еркек. А еркек адамдар қазір ажырасқаннан тез отбасын құрып алады. Әйел адамдар құра алмайды. Ешқандай қиындық болмай кетті ғой қазір. Сіздер түсінбей, әмеңгерліктің қатысы жоқ ол ажырасуға. Әмеңгерлік деген не? Әмеңгерлік деген ол мысалға әйелдің күйеуі қайтыс болса, ол ажырасқанға ешқандай күйеуі қайтыс болса, жаңағыдай оны басқа өзінің қайнағасына ма, қайнысына ма, ана балалар шетке кетіп қалмасын, төркініне, ол өздерінің адамдары ғой жаңа. Сондықтан ол енді көшпелі өмірге ол сай болған нәрсе ғой енді ол көшпелі өмірде. Енді оны қазір оны айта бергеннен нетпейді, ол жоқ ол. Көшпелі өмірдің әмеңгерлігі, жаңағыдай басқа салт дәстүрдің көбісі жоқ, ол біздің заманға жоқ. Оны ұмыту керек. Ол қазіргі заманға сай өмір сүру керек. А қазіргі заманға сай ол жаңағыдай біз енді бұл жерде. Сонда аға, не істеуіміз керек қазір мысалы ажырасудан алдыңғы қатарда тұрмыз? 16-шы болып қазіргі жастарға мысалы жастар емес тек қана қазір орта жастағы, иә, тіпті үлкендер де мысалы ажырасып жатыр. Енді ол үлкендер кейіннен ажырасып жатқан оның неше түрлі себептері бар шығар. Ол мысалға қазіргі бір ең бір фактордың бірі жаңағыдай үйге түсетін табыс. Материалдық жағдай. Жа, материалдық жағдай үйге түсетін табыс. Көбінесе мысалға қазіргі мына жастардың материалдық табысы жаңағыдай не. Енді бір шетінен жаңа сөзің бәрі бірдей болды деп. Ол уақытта да бірдей болған жоқ. Мен мысалға үйленгеннен кейін барып жаңағы бір жылдан кейін институтқа түстім. Осы Талдықорғанда оқыдым. Үй жоқ ол кезде. Талдықорғанның бәрі басқа ұлттың адамдары. Мысалы квартирден квартирге жаңағыдай пәтерден пәтерге көшіп жүріп сөйтіп оқыдық, қиыншылықты да көрдік. Жаңағыдай үй алғанша ол мысалға мына оқысаңдар қазақ зиялыларының көбісі Алматыда тұрған кезде солай оқыды. Пәтерден пәтерге көшіп жүрді, балаларын біреу құшақтап біреу нетіп, ақша табыс та болмады. Бірақ ол кезде жаңағыдай мысалға соған шыдады. Оны барды, кішкентай барды ұқсататын ол әйелдер, олардың мысалға тамаша адамдар болды жаңағы үйдегі. Қазір сонда барлық ажырасудың себебі әйелдер деп отыр? Жоқ, енді бұл екі жақты да болды. Бірақ мен жаңағыдай не қарап отырсам, где-то 20% ажырасқандардың мысалға 20%, қалған 80% еркектер мысалға
басқа семья құрып, тату-татты, басқа семьямен тұрып атыр. Ал әйел адамға келсең, әйел адам, ой, ол оңбаған жаңағы нетіп кетті, мені тастап кетті, бүйтіп кетті де басқа семьямен. Енді мәшһүр жүрістің сөзі бар. Не, жаман қатын қабағын ит сияқты, ер жігіттің түбіне жетпей қоймыз деген. Сонда не істеу керек? Сонда не істеу керек? Басқа отбасына келсе? Әйелге, бірінші әйел деген ол үйдің тұтқасы ғой. Әйел өзінің дұрыс болу керек. Дұрыс болу керек. Еркекті де тәрбиелеп алады. Еркек, мысалға, ол мына ер азамат, ол әйелді мен сыйласып өмір сүрген ер азамат болады. Ер азаматты ер азамат ететін. Әйел адам. Рахмет Нұртай аға, дәл қазір бізде жарнама, қымбатты көрермен, біздің арнадан ауыспаңыздар. Хабарымызды жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламу алейкум. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, теледидардың даусын басып қойсаңыз. Саламу алейкум. Саламатсыз ба? Мына ажырасу туралы передачу беріп жатсыңдар ғой. Соны мектептен бастап тәрбие берілсе жақсы болар еді деймін де, өз ойым. Түнгі клуб дегендерді жабып, соларға бір өкіметтен болама, деден болама бір ашылардан қарасы екен деймін де. Қазіргі мектепте жүктілік көбейіп кетті. Солар ертең қалай семья болады? Мен өз ойым енді осы. Рахмет, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Алматыдан Азат. Азат аға, көп рахмет хабарласқаныңызға, Нұртай аға. Көрерменнің пікірімен келсес бе? Мектеп жасынан бастап тәрбиелеу керек деп жатыр. Мектептен де тәрбие керек. Но негізгі мектепте ол 5 сағат, 6 сағат болады, қалған кезде үйде болады ғой. Ол ана қазақта айтады ғой, жаңағы ене көрген, ана шеше көрген тон пішер деп. Үйдегі көргеннің жаңағыдай алып келеді. Енді мектептегі тәрбие ол бар, мысалға мен айтайын, қыздар мен тәрбие деген жұмыс несі бар. Ұлдар мен тәрбие, мына әгі өсе бастаған кезде, мына бозбала кезінде ұлдарға беретін, қыздарға беретін жаңағыдай ол бөлек мектептің қабырғасында ондай жұмыстар жүргізіледі. Бар. Содан кейін мектептен де әгі қазіргі енді мектептен басқа бұл жерде әлеуметтік желіден балалар қазір интернеттен көп мағлұмат алады. Көп нәрсені сол жерден жаман нәрсені көреді. Оның жаңағыдай соның бәрі келеді тағын бүгінгі заманымызға жас қатпаған миға, жас өспірімге сұмдық жаңағыдай несін беріп жатыр ғой қазір. Содан көріп жатырмыз. А енді мысалға айтайық, неде кейбір елдерде мысалға Францияда, Жапонияда мысалға 14-ке дейін балаға сотка ұстатқызбайды. Болмайды. Ол заңмен бекітілген. А біз мына 2 жасар, 1,5 жасар, 2 жасар балаға ол нені көріп жатыр, нені кіріп жатыр, оны және оны да қарамаймыз, оны да жаңағыдай. Әгі родительский контроль деген бар ғой, ана сайтқа, мына сайтқа, оны да жаңа көп әгі не аталымдар жасамайды. Ол мектепте айтылады. Оны қадағалаңыздар, ана басқа неше түрлі сайттарға кірмесін. Оны кіріп жатыр. Оны балам тыныш алдына тұрса, мен өз шаруам істесем. Жалпы айтыңызшы, ажырасуды болдырмаудың қандай да бір жаңағыдай себептері бар ма? Біз не істей аламыз ажырасу көп болмау үшін? Ажырасу көп болмау үшін ба? Бірінші, мен ойлаймын, сөйлесу керек отбасы болғаннан кейін. Яғни бала жоқ жерде өздерінің жағдайларын бір біріне, яғни
ренжулі болса реншін айту керек, қандай жағдай болмасын сырласу керек. Жұп болғаннан кейін, мен ойлайым, екеу сырласып, ішкі сырлан бір-біріне жан дүниесін жеткізсе, яғни бала жоқ жерде ұрыс керісін өткізіп алсын, яғни саралап алсын өздері. Бала жоқ жерде өзінің проблемаларын шешіп алған дұрыс. А бала бар кезде отбасылық мәселені талқылаудың қажет жоқ деп ойлаймын. Бірақ жалпылама ажыраспау үшін мен ойлаймын, екі жақтан да, яғни ультиматум дейді ғой. Көбінесе біз ультиматум арқылы ажырасып кететін жандар да бар. Енді жаңа Нұртай аға айтып отыр. Жалпы кінәнің басым жаңағы несі әйелдерден деп. Сіз бұған келісесіз? Мен келіспеймін. Себебі әйел адамға жалпылама енді жаба берсе, әйел адам әйелден нәзік жан. Ол да бір біреуге жылу іздеп, өйткені негізі қыз жат жұрттық дейді. Үй махаббатын көріп, үйдегі тәрбиесі тек қана махаббат болса, сырт жаққа барған кезде ол ондайды қабылдауы да қиын болады. Жаңағы айтып отырсыз, ата ене тәрбие дегенде, жаңағы мен айтар едім, қыз баланы жат жұрттық дегенде, қыз баланы әрдайым түрге шығарған ғой. Әрдайым түрде шығарып, сый құрметін көрсетсе, қыз бала сол барған жағына да әрдайым төрінде жүреді қыз бала. Яғни айтады ғой, нәзік жанды болғаннан кейін бір, яғни тек қана оны сыйластық арқылы жақсы көру, махаббат арқылы ғана емес, яғни сен жоқшылығыңда, баршылығыңда қыз балаға көрсетуің керексің. Әке көрген тон оқ жанар, шеше көрген тон пішер дейді. Үйдегі дүниені сыртқа барған кезде мен ойлаймын, қыз бала бәрібір жасайды. Бұл жерде ол төрге қызды қай кезде шығарған, өз үйінде жүргенде шығарған. Соны айтып отырсың. Ал кеткен қыз шиден тысқары дейді қазақ айтады. Ши дегенде білесіңдер ме? Мына үйдің, ана қазақ үйдің сыртын қоршайтын шиден тысқары. Ол басқа өз ана келін болып түскенде оны кім төрге отырғызады? Ол ыстығына жаңағы күйеу керек, суығына тоңу керек сол үйдің. Солдың отынан кіріп күлінен шығу керек. Жаңағыдай сол үйге сіңу керек. Одан кейін ол жерде жақсы жаңағыдай мысалға ол кейде әгі көрксай анамын дейді. Ол мәселе біріншіде ол қыз баланың ақылында. Ақылды әйелдер ел басқарған. Ақылды әйелдердің елдің әгі атауы бар. Мысалға мына орта жүзден әмеде мұрын деген ел бар. Қызай деген ел бар. Сол елге келін болып түскен ақылымен, парасаттылығымен бір елдің атауы солармен аталып кеткен. Әйел ақылды болса ажырасу болмайды деп отырсыздар ғой. Дәл қазір қоңырау қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумалейкум. Саламатсыз ба? Мен қазір осы передачаны көріп отырып, тыңдап отырмын. Ағамыздың да айтқан сөздері жақсы болып тұр. Қыздардың да айтқан сөздері жақсы болып тұр. Бәрі ортақ тыңдап отыр елдер. Енді өзім қоса кетейін деген, шыдамай тыңдап отырған себебім айтайын деген, мына бірінші жаңа айтып кетті, ол мектептен дейді, отбасынан дейді, біреу қыздан, біреу ұлдан дейді. Негізі бүкіл мемлекет олара, ұлт олара қарсақ, бұл білім болмаса, білім жан жақты білімді болмаса адам деген. Оған білім ішіне не кіреді? Ол үйінде тәрбиесі кіреді. Ол жаңағы экономика жағынан да кіреді. Ол деген жаңағы тәрбие жағынан тағы да қалай дейтін бұл жан жақтан. Білімді болса адам, ол білім деген андай высшее образование емес, жоғары ұлтты жаңа диплом емес. Өмірге деген білім. Біздің ата-аналарымыз мал бағып жүрді, үйтіп бүйтіп білім алмады, өмірдің білімі болды. Дұрыс айтасың. Ол қазір 100 теңге или 100 мың теңгеге болмайды ол. Ал енді ол бірінші мәселе. Екінші мәселе ажырасуға осы кішкене қосып жіберейін. Мына енді бізде қазір талдап жатыр дейді, расында бір білмеймін, парламентте екінші әйел алу. Оның да мысалы, ол да әсер етеді. Біздің ұлтымызда бұрыннан келе жатқан жаңа қазіргі сараптамаға қарағанда тоже оны да ойластыру керек. Мен екінші әйел алып деп жүрген жоқпын, бірақ ол да керек нәрсе. Ол екінші әйел алған заңды, яғни оны кішкене мына жерде көп әңгіме болып кететін шығар, бірақ ол да кішкене тоқтатар ма деп ойлаймын. Ол мәселе әлгі екінші әйелін алған, оның да бір ұсақ тектілері бар, бара сала бастадым. Жағдай емес, оймен, дұрыс оймен
жақсы оймен алатын. Сонда жаңағы бірінші әйелінен ажыраспай екіншісін жаңағыдай алады деп отырсыз ғой. Иә, түрлері бар. Бала таппады, я болмаса артынан ол жоқ таппады, например. Неше түрлі болады ғой. Сол кезде мысалы әртүрлі ажырасудың себептері көп. Иә, себептері көп. Тек қана ақша жағынан емес ол, мысалы басқа жағынан ал күнделікті ұрыс керіс ол бәрібір болады. Рахмет көрермен. Квартирада тұрсаң да, астанада, бас қалаңызда тұрсақ та ұрсаңыз, ауылда тұрсақ та ұрса да. Көрермен, қай жақтан хабарласып отырсыз, есіміңіз кім? Талдықорған қаласынан. Рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Ардақты ағайын, дәл қазір біз сюжетке кезек берейік. Экранға назар аударыңыздар. Ұлттық құндылықтардан ажырап жатқандықтан болар, жас отбасылардың өміршең болмауы, ажырасудың жылдан жылға көбеюі бүгінде қазақ халқының басты мәселесіне айналғандай. Бұл үрдістің бұзылуына түрлі тарихи оқиғалармен қатар әлеуметтік әсер етіп отыр дейді мамандар. Сондай себептердің бірі отау құрған жас отбасының ортасына үлкендердің араласуы болар. Бұрын екі жақтың туыстары ақылын айтып, жөн сілтеп татуластыруға тырысқан екен. Ал қазіргі жағдай ішме сыйған қыз сыртыма да сыяды дегенге сайып отыр. Әлеуметтік проблемаға айналған бұл індеттің белең алуына не себеп? Статистикаға сүйенетін болсақ, Қазақстанда әрбір үшінші неке ажырасумен аяқталады. Ене мен келін туған туыстардың арасындағы түсініспеушіліктің соңы шаңырақтың шайқалуына себеп болмай ма? Керісінше, жас жұбайларды демеудің орнына ұлдарын қызғанатын аналарды жиі кездестіреміз. Мұндай болмашы дүниелер де екі жастың ортасына іріткі салуы мүмкін. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз бүгін ажырасу деген мәселені талқылап отырмыз. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57. Нұртай аға, айтыңызшы, жаңа көрерменіміз хабарласып айтып кетті. Енді жаңа соны айтайын деп отырмын. Бұл бізде бір түсінік бар. Бұрынғы заманда қазақтар жаңағы 3-4 әйелді алып, рахаттанып өмір сүрген жаңағыдай деп. Ол олай болмаған ғой. Оны 2-3 әйел алған, ол бай қуатты адам алған. Мысалы айтайық, ол ер азаматтың ол жақсы жаңағыдай, оның тәрбиесі де дұрыс, одан кейін жаңағы айтайық, оның денсаулығы да дұрыс адам алған. 2-3 әйелді одан кейін алғандар жаңағыдай, ол кезде өлім жітім көп болған ғой жаңағыдай. Ер азамат өлген кезде қосып жаңағы әменгерлік несімен жолымен алып, анда елдің бәрі ол жаппай ол екі әйелдің ол алмаған, оны жаңағыдай әгі айтып отырмын, жаңағы оның өзінің мүмкіншілігі бар адамға алған. Қазіргі таңда екінші әйелге рұқсат береді деп жатыр. Бұған сіздің пікіріңіз қалай? Дұрыс деп ойлайсыз ба? Біріншіден ол берілмейді ғой. Енді ол гендерлік саясат бойынша бірінші ол берілмейді. Ол жаңағы оның несі бойынша, заңы бойынша ол бірінші әйел рұқсат беру керек. Содан кейін алуға болады деген шариғатына деген сияқты солай болады. Ол енді оны ұмыту керек. Ол баяғы өткен заман, оны қазір кім мысалға? Сүнгейін ондай кейбір жігіттер, жас жігіттер айтады жаңағыдай. О, екінші-үшінші әйел алу керек, анам оған қазір нетпей жатыр, дұрыс қарап, мен айтамын, сен бала шағың бар ма? Бар дейді. Сүнгейін әгі оның үшін қыздарың бар ма десем, екі қызым бар, не үш қызым бар дейді. Мен айтамын, ал екі қызы, үшінші сол қыздарыңды менің ұлыма екінші әйел қылып, үшінші не бересің ба деймін? Үндемей қалады. Үндемей қалады. Мен айтамын, сендер айтуға кәрі сөйлей бересіңдер, бірінші өздеріңді ойласаң жаңағы кім олай ондайға келісетін мысалы. Бірақ көрерменіміз айтып жатыр, жаңа ажырасудың бірден бір себебі осы деп жатыр. Егер рұқсат беріп жатса, онда ажырасу азаят деген сияқты пікір айтып жатыр. Жоқ, енді ол рұқсат берсін бермесін қазір азаматтық некемен тұрып жатыр ғой. Көбісі тұрып жатыр ғой. Оның жаңағы рұқсат берсін бермесін жаңағыдай заң, ол ал рұқсат берді дейік. Сонда ол енді заң бойынша некеге бір әйел мен отыру керек. Қалғаннан енді ана шариғатпен жаңағыдай некесін жатырады, біз не болады. Ал енді ертең ол бірден болып үй мүлік бөліске түсетін болса, ол анау неке бірінші некеде тұрғанның алынардың балалары ол заң жүзінде ол мойындалмайды ғой. Дұрыс айтасың, Нұртай. Меруерт, сіздің пікіріңіз? Мен келіспеймін екінші әйел алуға дегенге.
мен ғана емес, барлық айыл қауымы келіспейт онымен. Біріншіден, мен ойлайым, жарайды, егер ол келісе, айыл қауымы, жаңағы байбішесі, келісе тоқал алуға, келіскеннің өзінде мен ойлаймын, ол жерде жаңа материалдық жағдай болып тұр ғой. Тіреліп тұр, экономикаға тіреліп тұр. Ол, сонда қазір бізде екінші әйел алуға жаңағыдай жағдай келмейді. Көп қазіргі жастар жалқау. Жарайды, бұрынғы кісілерді енді білмеймін, енді мал бағып, өзінің күнін көрген. Қазіргі жастарда ізденушілік, яғни олар ата анасына масыл болып отырғандар көп. Бір жағынан. Екінші фактор ол, мен ойлаймын, яғни жаңағы материалдық жағдай дедік қой. Екінші жағдайда бұл жерде мысал бір жақпен құда, екінші жақпен сонда кім болады? Олармен туысқан бола бере ма? Мен ойлаймын, ол жерде сыйластық қалып қалады. Жарайды, бірінші әйел келсін, келісімін берсін. Бірақ олар баласына, балалар психологиялық тұрғыда кішкене айтады ғой, удар алуы да мүмкін. Дайын емес бала да, жарайды, әйел дайын болса да, бала екінші жағынан туысқан. Үшінші жағынан ол екінші әйел алса да, ортақ шешім деген нәрсе бар ғой, ортақ шешім. Қалай қабылданады, кіммен ақылдасады. Сол жағы қалып қалады ғой. Сондықтан да мен ондай затқа келіспеймін, тоқал болу деген білмеймін. Ол әйелдердің ішінен екінші әйел келсе, ілуде біреу ғой. Бұрын енді қазақ айтатын, кең болсаң кем болмайсың деп. Ондай әйел енді ол, былайша айтқанда, арман ғой ол ана нелерге. Енді екінші жағын алып қарасаң, енді шынында да ол әрбір үшінші неке ажырасып отыр, жесір қалып отыр ол әйел. Ол әйел не жасайды? Мысалға, жесір қалды. Ол әйел енді ол табиғаттың, ол биологиялық заң қой. Ол енді жесір қалған әйел бәрібір біреумен ара қатынаста болу керек қой. Ол ара қатынаста болады. Оның семьясы бар көбінесе, оның баласы бар ол жаңағы көбінесе. Сонда жасырын мысалға ол жүріп атқан жаңағыдай азаматтық неке дейсің, басқа дейсің, ондай көп қой. Енді байбағыландардың, олардың ол жан қабылдансын, қабылданбасын алып тұрып отыр ғой. Біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ. Қорытындыласақ енді бұл мен жаңағыда айтқандай тәрбие жұмысын жақсарту керек. Болашақ ұрпақпен жұмыс істеу керек жаңағыдай. Содан кейін біз өміріміздің жағдайымызды жақсарту керек жаңағыдай. Біз енді бұндай мәселелердің көбісі байқуатты семья болса, жаңағыдай табыстары жақсы болса, адамның көңілі тоқ болса, ертеңгі күні мен күні ертеңгі мен ана көп қазір бізде отбасылар ертеңгі күні ойлап отырады ғой, ертең күйеуі жаңағы 5000 теңгені таба ма, таппай ма, ол ақша бар ма, жоқ па, ертең қысқартуға түсіп қалам ба, мына ковидтің өзі жаңағыдай талай нәрсені ашып берді ғой жаңағыдай, мысалға айтайық деп, ол мына бұрын ғана біз марксизмді оқыған кезде сананы тұрмыс билейді деген жаңағы сондай сөз бар болатын. Сананы қазір шынында да ол тұрмыс билейді. Енді көп адамдардың жаңағыдай бүгінгі тамағын ойлап, бүгінгі несін ғана ойлап отырғанда аш жалаң аштық, жаңағыдай жоқтық көбейген кезде, мысалға оның бәрі кеп кегенде мемлекеттің ең бір үйшігі ол отбасы дейді ғой. Мемлекетті не құрайды? Ол жаңа отбасы құрайды. Отбасыға кеп тіреледі отбасы да жаңағыдай бізде дұрыс тәрбиеде, материалдық жағдайда бәрі дұрыс болса, мен ойлаймын бәрі дұрысталып кетеді. Рахмет Нұртай аға. Меруерт, өзіңіз бір ауыз сөзбен. Мен бір ауыз сөзбен қорытындылай келе, мен былай айтар едім, отан отбасынан басталады деді. Әрдайым, әр қашанда өзіміздің отбасымызбен, сол отбасымызды бағалап, өзіміздің құндылықтарымызды жоғалтпасақ. Рахмет, бүгін келіп осындай әдемі әңгіме құрғандарыңызға көптен көп алғыс айтамыз. Қымбатты көрермен, мен өздеріңізбен келер аптаға дейін қоштасамын. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, сау болыңыздар.